Армысыздар, Ирбис телекомпаниясының тікелей эфирінде жаңалықтар сіздермен Дархан Бекешев. Бүгін көретіндеріңіз. Пикке, жылуға, қоғамдық көлікке шағымдар. Облыс әкіміне азаматтардың өтінішін қалай шешетіндерін баяндады. Павлодарда жүк талғамайтын авто аударылды. Жол көлік оқиғасы түскі уақытта орын алды. Кімнің есебінен? Коммуналдық ақпарда көп қабат үйлерде егеу құйрық пен тышқаннан қалай құтылу керектігін айтамыз. Екі бассыздық паратеннисші Мысырдағы ашық чемпионатта тамаша өнер көрсетуде. Өңірдің жергілікті атқарушы орган басшыларының халықпен тікелей жұмыс істеуіне байланысты президент әкімшілігіне түсетін өтініштер 13%-ға төмендеген. Бұл ретте аймақ басшысы әлеуметтік желіге келетін хабарларға уақытылы кері байланыс беруді тапсырды. Облыс әкімі Асайын Байхановтың әлеуметтік желі парақшасына күн сайын тұрғындардың өтініштері келіп түседі. Аймақ басшысы әр хатты назарға алатынын атап өтіп, аудан әкімдері мен жергілікті атқарушы орган басшыларынан да осыны талап етті. Сұрақпен бізге өтініш түсіп отырған адамдардың жаңағы сауалдарын бірінші кезекте қарап, тез арада қысқа уақытта жауап беру, кері байланыс беру сіздердің жаңағы басты міндеттеріңіздің бірі. Бұл ретте облыс тұрғындары тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласы, әлеуметтік сипаттағы мәселелер мен жер түйткілдері, ауыл шаруашылығы және кәсіпкерлік бойынша сауалдар мен өтініштерін жазбаша қалдырған. Облыс әкімі аппаратына 3738 өтініш жазбаша келіп түскен үш қала мен Баянауыл, Павлодар, Ақтоғай, Тереңкөл аудан тұрғындары белсенді. Өткен жылы жергілікті атқарушы органдармен бірге әлеуметтік желідегі 31 мыңнан астам сұрақ қаралып шешімін тапты. Оның 30%-ы облыс әкімі Асайын Байхановтың Инстаграм парақшасына жекеге келген хаттар. Ал өзге өңірлер арасында қабылданған ресми өтініштердің саны бойынша Павлодар облысы 15-ші орынға жайғасқан. Альфия Омарова, Сенәлі Ахметжан, Ирбис телекомпаниясы. Варушин Ломов көшелерінің қиылысындағы апат нәтижесінде жол талғамайтын көлік аударылып қалды. Жол көлік оқиғасы бүгін түскі уақытта орын алды. Оқиға орнына құтқарушылар барып, көлік өртке оранбас үшін тоқтан ажыратты. Куәгерлердің айтуынша екі көлікті де әйелдер басқарған, екеуі де ауруханаға жатудан бас тартты. Полицияның алдын ала болжамына сәйкес жеңіл көлік иесі соғылған. Дерек бойынша тексеріс басталды. Басқа тақырыпқа ауыссақ. Балабақша үшін қанша төлейсіз? Бүгін Ирбис телеарнасының ресми парақшасында павлодарлықтар осы сауалға жауап берді. Сандар әртүрлі және аз емес. Ең қызықты жауаптар әлеуметтік жел жаңалықтарында. Көрейік. Балабақша үшін төлем көрсеткіші әр түрлі тұрғындардың жауабына қарағанда 18 мыңнан ары қарай кете береді. Кейбір оқырмандар кішкентай жалақымен бұл соманы қалай төлеуге болады деген сауалдарында жазуда. Жалақы 100 мың теңге болса, қалай күн көреміз? Бір үйірмені қосқанда 20 мың шығады. 20 300 теңге бір балаға, екеуіне 40 мың төлейм, егер толық барса. Ер адам көп қабатты үйдің баспалдақ алаңында дәрет сындырып, сол арқылы жалпы аумақты ластады деп хабарлайды Ирбис ТВ кезе тілшісі. Оның жеке басы анықталды. Ұсақ бұзақылық жасаған үшін қала тұрғыны әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 73 840 теңге айыппұл салынды деп мәлімдеді Павлодар облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі. Айыппұлды еден жуатын әйелге берсе жақсы болар еді. Артынан жуған сол ғой. Айыппұл жарайды. Неге оны сол жерді жуып шаюға мәжбүрлемейді? Есінен кетпесте қалар еді. Ақылы дәретхана 50 теңге тұрады. Ары кетсе 100 теңге шығар. Оған әжетханаға бару тым қымбатқа түскен екен. Ирбис телеарнасының тілшілері өздерін түрлі мамандық иесі ретінде байқап көретін жасап көр бағдарламасы жаңа шығарылымдарымен толығуда. Оларды күн сайын біздің экраннан қарауға болады. Ирбис ТВ сайтында да эфирде көрсетілген шығарылымдар сақтаулы. Осыған дейін олар тәрбиеші, флорист, актер мамандықтарын көрген болатын. Ақсу қаласында өрт, жарылыс және басқа да төтенше жағдайларда алдын алу бойынша үлкен жұмыс жүргізілуде. Рейдтер кезінде тұрғындарға жазатайым оқиғаларды алдын алу бойынша жадынамалар таратылды. Толығырақ Альфия Омарова айтады.
Сақтансан сақтайды демекші, өткен жылы спутник станциясында газ баллоны жарла жастаған еді. Оқиға дәл осы үйдің екінші кіреберісінде орын алған. Кейін тұрғындардың бірі газ баллонына жанып тұрған сіріңкені жақындатып тексерген анықталды. Тұрғындармен әңгімелесу барысында оларға негізгі өрт қауіпсіздік ережелерін түсіндіріледі. Және сонымен қатар жылу беру маусымы жылу пештерін тексереміз. Өрт сөндіру қызметкерлерімен күнделікті аулада профилактикалық жұмыстарын жүргізеді. Және әртүрлі тақырыптағы өрт қауіпсіздік ережелері туралы жадынама таратылады. Ақсу қаласы төтенше жағдайлар бөлімі жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып, тұрғын үйлерде газ баллондарын қолдану кезіндегі түрлі жағдайлардың алдын алу бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Газовый баллон должен располагаться на вертикальной основе 0,7 метров от горючей конструкции. То есть на высоте у вас сейчас идет нарушение. Хорошо. От боковых поверхностей 0,2 метра, то есть 2 сантиметра. Необходимо оборудовать у вас здесь место, а потом электрические розетки нельзя установить на горючем основании. Хорошо, если как у вас здесь вот установлено. Хорошо, обратите внимание, когда установлено. Переделаем. Рейд кезінде ешкімге айыппұл салынбады, ескертпелер жасалып, жадынама таратылды. Ақсу қаласында төтенше жағдайлар бөлімінің профилактикалық жұмыстары жалғасын табады. Альфия Омарова, Демир Ишанов, Ирбис телекомпаниясы. Павлодарлық 11 жастағы қыздарға екпе салмақ. Қандай вакцина екенін шағын үзілістен кейін тілшіміз айтады. Қазір жарнама. Жаңа піскен бәліштердің хош иісі бала кезден бәріміздің есімізде. Пироговая лавка сізді сол сиқырлы тәтті сәтке апарады. Бәліштердің иісі қандай? Әже алақанының жылуы, ананың қамқорлығы, үйдегі жайлылық пен мейірімділік. Бұл жай ғана, наубай ғана емес, әрқашан ыстық және жаңа пештен шығарылған тәтті ғажайып тоқаштар пісіретін орын. Оның дәмін ұмыту мүмкін емес. Ыстық үлгіл деген үгінді, тәбет ашатын қызылғыртысы және көптеген қоспалар. Өте дәмді. Бәліштерді өзіңізде алып кете аласыз. Немесе үйге тапсырыс беру арқылы жеткізуге болады. 8-708-504-0169. Пироговая лавка. Үлкен махаббатпен пісірілген. Павлодар қаласы 14-ші қаңтар мен 10-ші ақпан аралығында Пятигорск тондары мен Якут унт етігінің сатылымы өтеді. Арнайы акция. Ескі тонды тапсырып, жаңасына жеңілдік алыңыз. Мекен жайымыз Жеңіс алаңы 25. Бұрынғы Аврора кинотеатры. 0%-мен бөліп төлеу қарастырылған. Біз таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін жұмыс істейміз. Экспресс автосервисі биіктігі шамамен 4 метрлік. Ресейлік, корейлік, қытайлық, европалық және жапондық өндірушілер, жолаушылар, коммерциялық көліктерге жөндеу және техникалық қызмет көрсету қызметтерін ұсынады. Шанақты бояу, дәнекерлеу жұмыстары, компьютерлік диагностика, жүріс бөлігін, қозғалтқыштарды қысқа мерзімде жөндеу, жылытқыштарды жууды орындайды. Дөңгелектердің геометриясын тексеру, дөңгелектерді орнату мен теңестіру. Автосервис өзге ұйымдарды келісімшарт негізінде жұмыс жасауға шақырады. Мекен жайы: Кіші айналма жолы 4/5. Байланыс телефоны: 8771-425-7002, 8771-475-7002. Биыл Павлодар облысында 11 жастағы қыздарды папиллома вирусына қарсы егу басталады. Вакцинация қыркүйектің біріне жоспарланған. Бұл жатыр мойын обырының алдын алу үшін қажетті шара, дейді дәрігерлер. Айта кетейік, республикада біздің өңір онкологияға шалдыққандар бойынша 4-ші орында және өлім жітімнен 3-ші тұрмыз. Тақырыпты Бекбол Мырзахан жалғастырады. Ұзақ уақыт бой аймақта өкпенің қатерлі ісігі басымдылықтан қанмен қазір ол 3-ші орынға түсті. Алайда дәрігерлер онкологияның басқа түрлері бойынша көрсеткіштер өскенін айтуда. Ас қорыту жүйесіндегі сүт безі, содан кейін жатыр мойын ісігіне қатысты жүгінулер азаймаған. Емдеуге келетін болсақ, Павлодардағы диспансерде құрал жабдықтар мен тәжірибелі мамандар баршылық. Мысалы, біздің ақ халаттылар қалқанша безінің қатерлі ісігіне кез келген күрделі хирургиялық ота жасайды. Бұл ретте бас пен мойынның барлық ісіктеріне ота жасамайтынын мойындайды. Өткен жылы еліміз басқа медициналық орталықтарына 50 адам жіберілген. 52 науқастың 46-сын біз емдей алмағандықтан емес, өз қалаулары бойынша басқа қаладағы емханаларға кеткен. Көбі туысқандарына жақын болғысы келеді екен.
Биыл онкологтар папиллома вирусына қатысты вакцинацияны жоспарлап отыр. Себебі ол дәрігерлердің зерттеулері бойынша жатыр мойны обырының дамуына түрткі болады екен. Әсіресе 11 жасар қыздар егілмек. 156 стран в мире. Дүние жүзіндегі 156 ел қазірдің өзінде осы жұмыспен айналысуда, ал Қазақстанда осы бағдарламаны биыл енгізуде. Әсіресе Австралия бұл бағытта үлкен жұмыс жасады. Қазір қыздар ғана емес, ұлдар да вакцинациялануда. Соңғы жылдар оларда жатыр мойына обырының бірде бір жағдай тіркелген жоқ, өйткені бұл бағдарлама бұрыннан жүргізіліп келеді. Бүгінгі таңда Павлодар онкологиялық орталығында 13292 науқас есепте тұр. Жыл сайын тізімді өңірдің 2,5-ға жуық тұрғыны толықтырады. Жоғары көрсеткіш ерте диагностикамен байланысты. Кәсіби тексерулер мен скринингтік бағдарламалардың арқасында қауіпті ауру қазір бастапқы кезеңдерде анықталуда. Бекбол Мырзахан, Александр Петров, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Қысқы демалыс халыққа қаншалықты қол жетімді. Шаңғы мен коньки тебу бағалары соңғы жылдары күрт қымбаттаған дейді сарапшылар. Бизнес жаңалықтарында бұл туралы Жансая Нұрбекова айтады. Әріптес, өзің қысқы демалыстың қандай түрін ұнатасың? Мен мұз айдынына баруды ұнатамын, бірақ қазіргі бағаларды есепке алғанда конькиді жалғағанша өзіме жеке сатып алған тиімдірек сияқты. Армысыздар. Информ кезі сарапшыларының айтуынша еліміздегі коньки тебу бағалары 1000 теңгемен 5000 теңге көлемінде, ал шаңғы немесе сноуборд тебу бағалары 1500 бен 11400 теңге аралығында. Ең төмен баға балондар мен сырғанау екен. Бұл демалыс 1500 бен 3500 теңге көлемінде. Жалпы соңғы 5 жылда қысқа демалыстың барлық түрлері күрт қымбаттаған. Бұрын мұз айдындары үлкендерге 1500, ал балаларға 800 теңгеден қол жетімді болса, қазір ел бойынша бағалар ересектер үшін 2300, ал жеткіншектер үшін 1400 теңгеден басталады екен. Қақаған аязда аяқтарыңыз тоңып жүрсе, аяқ киімдеріңізді жанартып, жылы әрі жайлы өзгесін алуға жет. Ральф Рингер салонында ерлер де, әйелдер де өзіне лайықты модельдерін табады. Еуропалық өндіруші жоғары технологиялық табанға ерекше мән беріп, жайлылықты қамтамасыз етеді. Әсіресе суық күндері жаяу жүретіндерге таптырмас сапа. Ральф Рингер салондары Тұлпар сауда үйінде орналасқан 221-ші бутик, Артур 2-де 356-шы бутик және Ескі Цумдағы 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласында Агидель сауда үйі 22-ші бутик бар. Иммунитетті арттыру кезінде табиғи дәрумендерге сенім артқан жөн. Бұл ретте Квазар сауда үйі мен Гулливер сауда үйі ішіндегі бал өнімдері көмегін тигізеді. Сұрыпталымда сан алуан түрлері бар. Шығыс Қазақстан облысы Алтай тауларының шөптері араласқан бал, ресейлік алыс шығысынан келген өнім және қарақұмық қосылған бал. Барлығы көтерме және бөлшектік бағамен қол жетімді. Төлемақысының түрі де өз таңдауыңызда. Тауардың 34 келіден артығы 30% жеңілдікпен ұсынылады, ал сапасы құжаттармен расталған. Толық ақпаратты экрандағы WhatsApp нөмірі арқылы білуге болады. 8-708-48-646-542. Сыртқы келбет сыншы жарасымды киім адамды өз ортасында тартымды етеді. Өз дене бітіміңізге сай киімді таңдап талғап киюге платица ПВЛ дүкенінде көмектеседі. Квазар сауда үйі 2-233 бутигінде сіз қалаулы көлегіңізді табасыз. Бағалар сұрыпталымы 4500 теңгеден басталады. Модельдер жүйелі түрде жаңартылып тұрады. Сондықтан әр қашанда таңдау мол. Әдемі көлектер Павлодарда ғана емес, Екібастұз қаласында да бар. Платица ПВЛ бутигі Ситимол сауда орталығында жұмыс жасайды. Жақындарыңыздың көңіл күйін көтергіңіз келсе, құлпырған гүлдер сізге көмекке келері сөзсіз. Ал комплимент салоны кез келген қаражатқа сай гүлдер жиынтығын дайындап береді. Ал қызметкерлердің кеңесі арқасында сіз дұрыс таңдау жасайсыз. Бағалардың қол жетімділігі де сіздерді қуантады. Тосын сый жасауды кейінге қалдырмай хабарласыңыздар. Комплимент салоны таңғы 9-дан кешкі 9-ға дейін жұмыс жасайды. Мекенжайы Торайғыров 109, жеткізу қызметі таңғы 7-ден түнгі 1-ге дейін қол жетімді. Сонында валюта бағамына көз жүгіртсек, Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 449 теңге 50 тиын, евро 487 теңге, ал рубль 5 теңгеден сатылуда. Менде осы әріптес, сөз кезегі өзінде. Рахмет, Жансая.
Біздің мобилді қосымшаға Ақсу қаласындағы Камзин көшесінде құдық ашық жатыр деген шағым келіп түсті. Адамдар шара қолдануды сұрауда. Дәстүрлі айдарымызға бұдан өзге қандай бейнелер келіп түскенін бірге тамашалайық. Здесь вот колодец открытый. Если, не дай бог, вот ребенок упадет, вот что вот, вот, пожалуйста, примите меры, чтобы закрыли этот колодец. Дети вот у меня ходят сами в магазин. Не дай бог, уже было в садике такой случай, что ребенок упал. Пожалуйста, примите меры. Камзина 11. Город Аксу. Фирма, которая реставрирует ванны, понакидала здесь нам свои рекламы. Уборщица только убрала у нас здесь в подъезде. И во всех подъездах все это валяется. Звонок в их фирму был. Реакции никакой. Объясните, пожалуйста, вот магазин «Айгуль». Вот на этом месте паркуются машины. Они проезжают по тротуару и заезжают сюда. Если это официальная парковка, как тогда машине попадать на парковку, проезжая через тротуар? Или это тогда не тротуара проезжая часть? Тогда люди ходят по проезжей части? Дайте, пожалуйста, разъяснение, здесь можно парковаться или нельзя? Потому что когда идешь в магазин, вот с той стороны выходишь с Айгуля, со Смола, машины сзади едут, начинают сигналить, хотя я иду по тротуару. Үйдің кіреберісінде немесе жер төледе егеу құйрық қаптаса не істеу керек? Дәстүрлі айдарымыз аясында бұл тақырыпқа түсініктеме беруге тырысамыз. Хабарымызда коммуналдық ақпар жалғастырады. Егер тұрғылықты мекен жайыңызда пик болса, дереу басшыға хабарлау керек. Тұрғындардың ай сайынғы төлемінен қаражат бөлініп өңдеу жұмыстарын жасау керек. Ал мүлік иелерінің бірлестігіндегі мекен жайларда осында келеңсіз жайт болса, әр пәтер иелері қаражат шығарып, олау жұмыстарын орындайды. Керек сома жиналыс анықталады. Жоспарлы жұмыстар кестесіне сәйкес жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Катаев, Радищев, Нұрсұлтан Назарбаев, Амангелді, сондай-ақ Чимкентская көшесіндегі 37-ші үйден 81-ші үйге дейінгі мекен жайлар уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан 12:00-ге дейін өтеді. Павлодарда робототехника бойынша ұлттық чемпионаттың өңірлік іріктеу кезеңі өтеді. Байқауда 30 команда бағын сынамақ. Қатысушылардың дайындығы жалай жүріп жатқандығын әріптесім көріп келді. Робототехникаға балалардың қызығушылығы жоғары. Мәселен, нөмірі 8-ші лицейде тегін курстар жұмыс істейді. Кіші бүгін оқушылары аптасына 3 рет үйірмеге қатысады. Біздің проектімізде көптеген ізденістер болды. Музейге бардық, мектептерге бардық және ізденістер жүргіздік. Қазіргі күнде проектіміз дайын, енді ертеңгі күнге дайынбыз. Байқау баланың топта жұмыс істеу қабілетін де шыңдайды. Нөмірі 8-ші лицей оқушылары бұл конкурсқа алғаш рет қатыспақ. Сәйкесінше дайындықтары да қызу. Екі жас санатында олар бақтарын сынамақ. Біз командамен ақылдасып, өзіміздің арманымыздағы ғажайып қаланы жасадық. Ол қалада адам үшін барлық жағдай жасалған. Және осындай қала Қазақстанда құрастыруды қалаймыз. Ұлттық чемпионаттың өңірлік іріктеу кезеңі 4 бағыттан тұрады. Осы жылы өнер тақырыбы бекітілген. Конкурс оқушылардың интеллектуалдық шығармашылық әлеуетін ашып, бағдарламалауға ынтасын арттырады. Альфия Омарова, Станислав Кекин, Ербес телекомпаниясы. Оңтүстік Кореяда жасөспірімдер арасындағы қысқа олимпиада ойындарының аяқталуына сәл ғана қалды. Біздің команда 17-ші орында келеді. Құраманың қазіргі таңда бір алтыны және екі қоласы бар. Басқа ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастыратын боламыз. Сәл
Салиха Голджан дненіздің кілтін табалады. Түйіршіктелген шайдың ататындарға кениялық және үнді шай ұсынылған. Әрбір түйіршіктен жұмсақ дәмді сезіне аласыз. Жасыл Ташкент шайының бір жұтымы күні бойы сергектікпен жеңілдік сыйлайды. Ал апельсин хош иісті шай барлық мақтаулардан асып түседі. Бұл әрқашан дәмді пайдалы. Сондай-ақ қазақтың барлық дәстүрлерінде науат пен тары қосылған шай ұсынылады. Салиха Голд әр үйге сүйіспеншілікпен кіреді. Салиха Голд сауда маркасының өнімдерін қала дүкендерінен сұраңыз. Байтерек Интертрейд компаниясы. Телефоны 8777-937-3211. 8777-637-0848. Ақсу қаласының автобус паркінде қоғамдық көлік жаңартылды. Енді қалада жүру одан да ыңғайлы бола түсті. Барлық автобустар заманауи және жайлы. Ең бастысы, мүмкіндігі шектеулі жандарды тасымалдауға арналған құрылғылармен жабдықталған. Сонымен қатар автопарк көп жолаушыларды тасымалдауға мүмкіндік беретін кең автобустармен толықтырылды. Қазір қалада 23 үлкен автобус және 3 шағын автобус адамдарды тасымалдауда. Осыған байланысты автобус паркі санаты бар жүргізушілерді, кондукторларды, бақылаушыларды, автобус жөндеу слесарын және жұмыс тәжірибесі бар механиктерді жұмысқа шақырады. Сізге тұрақты жұмыс, уақытылы төлем, толық әлеуметтік пакет ұсынылады. Ақсу қалалық автобус паркі командасының мүшесі болыңыз және қаланың қоғамдық көліктердің қауіпсіздігі мен жайлылығына үлес қосыңыз. Барлық сұрақтар бойынша 8-747-414-38-09 нөміріне хабарласуға болады. Қазақстандық паратеннисшілер Мысырда 2 медаль еншіледі. Ашық чемпионат Гиза қаласында өтті. Жарысқа 27 мемлекеттің 190 спортшысы қатысты. Турнирде Талғат Ерекеев жақсы өнер көрсетті. Екібастұздық параатлет аралас сайыста күміс, ал жұптық кезеңде қолаға ие болды. Айта кету керек, бұл Фа-20 және Фа-40 санатындағы паралимпиадашылар үшін рейтингілік жарыс. Нәтижесі бойынша Париждегі ойынға лицензия алуға мүмкіндік береді. Бұл уақытта Ертіс баскетбол клубы елдің үздік Астана жастар командасына қарсы ойын өткізді. Балдарлықтар мықты бәсекелестік танытты. Тартысты ойында жеңіске жетуге сәләк қалған. Павлодар жастар чемпионаты аясында елдің үздік құрамаларын қабылдауда. Алғашқы тур командалар арасындағы жоғары бәсекелестікті көрсетті. Паркетте алаң иелері командасының көшбасшысы Әли Исағұлов жақсы ойын өрнегін көрсетіп 36 ұпай жинады. Турнир хороший. Турнир жақсы өтті. Жастар лигасының нағыз баламасы жігіттер тамаша ойын көрсетуде. Астана сол құрамада келді. Олар алтын еншіледі. Ең мықты қарсылас. Табладағы соңғы сандар біздің пайдамызға емес. Есеп 74-87. Астана құрамасы алға шықты. Артем Юрков 11 ұпай, Шахназар Жандарбек 10 ұпай жинады. Павлодарда волейболдан әйелдер арасындағы ұлттық лиганың 3-ші тур ойындары аяқталды. Соңғы кездесуде Павлодар Ертіс арулары Алтаймен шеберлік байқасып, жанкүйерлерін жеңіспен қуанта білді. Ұлттық лиганың 3-ші туры өз жерінде өткендігі біздің қыздарға қосымша ауыртпалық туғызған сыңайлы. Оған қоса алғашқы ойындардың барлығы чемпионат фавориттеріне қарсы өтіп, аруларымыз жеңілістен көз ашпаған еді. Бірақ жастардан жиналған құрама мінез көрсетіп, соңына қарай жағдайды түзетті. Алдында айғара көзден асып түссе, осы жолы Алтайдың тас талқанын шығарды. Шығыс қыздары алғашқы кезеңде мықты бәсеке көрсете білді, бірақ павлодарлықтар қарсыластың барлық мүмкіндіктерін жоққа шығарып, 3 партияның барлығында да жеңісті жұлып алды. Қорытынды 3-0. Сонымен қатар бұл турда жерлестеріміз сапында керемет ойын өрнегімен көзге түскен Жәмилә Дәулетхан ең үздік ойыншы ретінде жекелей номинацияда жеңімпаз атанды. Тур қорытындысы бойынша Ертіс турнир кестесіндегі 6-шы орнын сақтап қалды. Жерлестерімізде 24 ұпай бар, осылайша плей-оффқа жолдама алып отыр. Команда алматылықтарды қуып жету мүмкіндігін сақтап келеді. Ал көшбасшы қызылжарлық Қуаныш басымдылығын жоғалтпады. Еншісінде 47 ұпай, кейін Берел мен Тұран келе жатыр. Ұлттық лиганың келесі кезеңі ақпан айының соңында Петропавл қаласында өтеді. Павлодарда жеткіншектер арасында волейболдан қалалық турнир жалғасуда. Биыл жарысқа рекордтық команда саны қатысқан. Кіл мықтылар бақ сынасқан тартысты доданы әріптесім Жансая Нұрбекова тамашалап қайтты.
Аталмыш дода дәстүрлі түрде жыл сайын өткізіледі. Сайыста оза шауып, үздік атанған ұлдар командасы болашақта облыстық құрама атынан ойнауға мүмкіндік алмақ. Ұйымдастырушылардың айтуынша, биыл қатысушылар жарысқа тыңғылықты дайындықпен келген және қазірдің өзінде үздіктердің қатары анықтала бастапты. Жылдан жылға волейбол деңгейі көтеріліп жатыр. Балалар арасында әр мектепте волейболдан үйірмелер өтіп жатыр. Қазір міне осы турнирде 8-9 сыныптағы балалар қатысып жатыр. Қазір бізде Кенжекөл мектебі жақсы ойнауда, 25-ші мектеп, 29, 12, 35. Осы командаларды атап өтсек болады. Жартылай финалда Кенжекөл ауылының ұлдар командасы жақсы нәтиже көрсетуде және үздік үштікке кіру мүмкіндігі бар. Ал ойыншылардың айтуынша, команданың басы жетістігі тәжірибе мен ауызбіршілік. Біздің командамыз жақсы, бір-бірін білеміз. Вот. Ойынымыз жақсы, сондай ауызбіршілік бар. Подачаларымыз, прием, атака. Қарсыластарға қарағанда біз жақсырақ. Спорттық шараның басты мақсаты жасөспірімдер арасында салауатты өмір салтын насихаттап, спортқа қызығушылықтарын ояту. Облыста жылдан жылға волейболмен айналысатын жастар көбейіп келе жатыр. Павлодарда әуесқойлар арасында шаңғы жарысынан ел кубогы қорытындыланды. Жарыс форматы ерекше болды. Бұл скайатлон ол классикалық шаңғы стилін еркін стилмен біріктіреді. Жеңімпаздар арасында павлодарлықтар көп, әсіресе Майса Ескендірова, Лариса Носова, Юрий Ковалев және Марат Макишев жақсы өнер көрсетті. Жастар арасында біздің жерлестіміз Иван Мертинс мәреге бірінші жетті. Ал биатлоншылар ақпан айында республикалық жарыста бақ сынамақ. Аталмыш дода алғаш рет Павлодарда ұйымдастырылмақ. Толығырақ алдағы сюжетте. Гранд-тур биатлон турнирі ақпан айында басталмақ. Жерлес спортшылар үшін бұл дода маңызды әрі үлкен жауапкершілікті талап етеді. Павлодарлық құрама Риддер және Ақсайда өткен жарыста тұғырдың екінші сатысына көтерілді. Ал Шығыс Қазақстан облысының командасы көш бастап тұр. Дети видно друг за другом тянутся. Балалар бір-біріне қарап сап түзейді, яғни олар республикалық жарыстарда сәтті өнер көрсеткен спортшыларға қарап тәжірибе жинайды. Қазір әр топта үздік биатлоншылар бар. Мұндай нәтиже оларға алға ұмтылуға жігер береді. Биатлоншылардың бақылау турнирі апта сайын өтеді. Жаттықтырушылар жарысты республикалық форматта өткізуді жоспарлап отыр. Яғни додада әр биатлоншы шаңғы үстінде мылтықпен нысанаға оқ ата отырып жарысады. Бүгін олар жеке жарыста бақ сынасса, сейсенбі күні спринт болды. По моим ощущениям, нәтижеміз көңіл көншітпейді. Шаңғымен баяу жүргеннен төрт байға кем түстік десе де мойымауға тырысамыз. Бар күшімізді салып аз уақыттың ішінде бірінші болып келуге және нысанаға дөп тигізуге тырысамыз. Республика кубогының үшінші кезеңінде павлодарлық құрамада спортшы саны көп болмақ. Өйткені қаламызда өтетін аталмыш додада барлық биатлоншылар өнер көрсетуге сақадай сай. Спорт жайлы бүгінге осы, бірақ біз сіздермен қоштаспаймыз. Алда арнайы ақпараттық жаңалықтар легін ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Күннің басты оқиғалары осындай болды. Студияда сіздермен бірге болған Дархан Бекешев. Жақсы күндерде жолыққанша.